Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Айдана Мәулен қызы. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путиннің Қазақстанға ресми сапары басталды. Қазақстан мен Ресейдің екі жақты сауда айналымы 27 миллиард долларға жетті. Ресейден тікелей тартылған инвестиция көлемі 20 миллиард доллардан асты. Қазақстанда шетелдің қатысуымен жұмыс істейтін 42 мыңнан аса кәсіпорынның жартысына жуығын, яғни 19 мыңын ресейлік компаниялар құрайды. Путиннің елімізге сапары барысында Қостанай қаласында Қазақстан мен Ресейдің 19-ші өңіраралық ынтымақтастық форумы өтті. Бұл форумға қазақ-орыс басшылары бейне байланыс арқылы қатысты. Елдер арасындағы тауар айналымы, инвестиция көлемі талқыланды. Бұл жиында ауыл шаруашылық саласына басымдық берілді. Қос ел үшін форум нәтижесінде 83 миллион доллардың екі жақты келісіміне қол қойылады деп күтілуде. Астана осымен екінші апта қатарынан қонақ күтіп жатыр. Бұл жолғы мейманымыз көрші Ресей президенті Владимир Путин. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қадірлі қонағын әуежайда өзі қарсы алды. Ал ақордада қарсы алу рәсімі түс кезінде басталды. Екелдің делегациясы Владимир Путиннің ақордаға келу сәтін көк кілемнің үстінде арнайы құрмет қарауымен қарсы алды. Тоқаев пен Путин қол алысып, амандасқаннан кейін президенттер қаздай тізіліп тұрған екелдің үкімет мүшелерімен танысып білісті. Одан әрі ел басшылары өңір аралық ынтымақтастық форумына қатысуға бет алды. Бұл қазақ басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен Ресей президенті Владимир Путиннің ағымдағы жылдағы 5-ші кездесуі. Елімізге ресми сапармен келген Путин Қостанай қаласындағы өңір аралық ынтымақтастық форумына қатысуда. Айта кету керек, бұл жиынға екел басшылары Астанада отырып видео байланыс арқылы шықты. Форумда ауыл шаруашылық мәселелеріне басымдық берілді. Қазақ басшысы Қазақстанның аграрлық секторын индустрияландыру мәселесіне тоқталды. Үш жыл ішінде агроөнеркәсіп кешеніндегі қайта өңделген өнім үлесін 70%-ға дейін арттыру міндеті тұр, деді Тоқаев. Президент алдағы 5 жылда Қазақстанның агросекторында жалпы сомасы 2,7 триллион теңге болатын 900-ге жуық инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр, деді. В ближайшие годы будет построено 115 молочно-товарных ферм, что позволит нарастить объемы производства молока на 600 тысяч тонн. Мы построим 15 крупных птицефабрик общей мощностью более 120 тысяч тонн мяса в год. В предстоящие 5 лет Казахстан планирует реализовать в агросекторе почти 900 инвестиционных проектов на общую сумму 2,7 триллиона тенге. Қазақ басшысы форум барысында халал стандарттарына сай бәсекеге қабілетті, экологиялық таза және экспортқа бағдарланған өнім шығару басты мәселе отырғанында жеткізді. Қазақстан является одним из основателей исламской организации по продовольственной безопасности. Сегодня в нее входят 37 государств с совокупным населением около 1,5 миллиарда человек. Наши страны могли бы совместно продвигать экспорт сертифицированной халальной продукции на этом огромном рынке. И мы приглашаем российский бизнес к тесному сотрудничеству на этом направлении. Сондай-ақ мемлекет басшысы агроөнеркәсіп және экспорт әлеуетін толыққанды пайдалана алмай отырғанымызға көлік логистика саласында шектеулер әсер етіп отыр, деді. Салдарынан Қазақстан мен Ресейде өндірілген ауыл шаруашылық өнімдерінің шығыны 40%-ды құрап отыр, деді Тоқаев. Бұл проблеманы шешу үшін Қазақстанда алдағы 3 жылда 1300 шақырымнан асатын темір жол салынбақ. Потери собственной сельхозпродукции из-за недостатков систем логистики и хранения в наших странах достигает 40%. В целом в Казахстане за 3 года будет проложено свыше 1300 километров железных дорог. Қазақ-Ресей өңір аралық ынтымақтастық форумында заманауи аграрлық ғылымды дамыту және агроөнеркәсіп кешеніне инновацияны белсенді түрде енгізу мәселесі де сөз болды. Бұл орайда Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан зерттеу университеттерінің рөлін күшейте отырып, білім-ғылым өндіріс ұштаған жүйесі аясында ғылым саласын реформалауды бастағанын айтты. Ал көрші елге бірлескен агроинновация орталықтарын құруды ұсынды. Олар жаңа технологияларды, соның ішінде жасанды интеллектіні коммерцияландырумен және өндіріске енгізумен айналысар еді, деді ол. Қостанайда өтіп жатқан Қазақстан мен Ресейдің ынтымақтастық форумында жалпы сомасы 100 миллион долларға жаңа келісімдер мен шарттарға қол қойылуы мүмкін деп мәлімдеді Ресей президенті Владимир Путин. Айта кету керек, құдай көршімізбен әлемдегі ең ұзақ шекарамыз бар. 7,5 мың шақырымды құрайды. Ресейдің 11 облысы мен Қазақстанның бірнеше өңірі шекараласып жатыр. Саясаттанушылардың бағалауынша Қазақстан көршіге тәуелді. Мұнай экспортының басым бөлігі Ресей арқылы тасымалданады. Мұнай газ саласы қазақстандық бюджеттің 40%-ын қамтиды, ал қара алтынның 80%-ы Ресей аймағындағы Каспий мұнай құбыры арқылы сыртқа шығарылады.
қобыр желісінің 31% Ресейге тиесілі екені мәлім. Әрине, мұнай тасымалдау үшін Баку порты, Қытай мұнай құбыры, Өзбекстанның темір жолы сияқты жолдары бар. Бірақ Каспий мұнай құбырының көлемі мен бағасына және мұнай жеткізу жылдамдығына ешбірі ілесе алмайды. Сонда қазақ елі Ресей импортына да тәуелді. Дүкен сөрелерінде ресейлік азық-түлік, тұрмысқа қажетті заттар, киім-кешек дегеніңіз самсап тұр. Путиннің келтірген мәліметтерінен ақ мұны байқауға болады. Россия является ключевым поставщиком в Казахстан таких товарных групп, как пшеница. Ресей Қазақстанға бидай сияқты тауарлық өнімдердің негізгі жеткізушісі. Құс еті 80-90%, қант 70%-ға дейін. Ашытылған сүт өнімдері 60-70% Қазақстанға экспортталады. Жалпы 2022 жылы ауыл шаруашылығы өнімдері мен азық-түліктің екі жақты тауар айналымы 22%-ға артып, 4 миллиард долларға жетті. Ал биылғы жылдың алғашқы 7 айында тағы 3% өсті. Ал біздің еліміз Қазақстан нарығын үздіксіз қамтамасыз етуді жалғастырып жатыр. Форум барысында мәлім болғандай, Ресейдің 76 өңірі Қазақстан облыстарымен тікелей серіктестік байланыс орнатқан. Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумы келесі жылы Уфа қаласында өтетін болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстанда атом электр станциясын салуға бірнеше ел қызығушылық танытып отыр. Бұл жайында энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев парламент мәжілісінің дәлізінде журналистерге берген сұхбатында айтты. Сондай-ақ бас энергетик АЭС салу шешімі референдумнан кейін қабылданады деді. Толығырақ тілші тарқатады. Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесіне нүкте қоятын уақытта жақындап қалған сияқты. Бұған дейін билік ядролық реактор салу жоспары барын айтып келсе, енді бұл жобаны іске асыруға қызығушылық білдіріп отырған елдерді атай бастады. Елде АЭС салу мәселесінің айтылып талқыланып келе жатқанына да 10 жылдан асты. Энергетика министрінің айтуынша, атом электр станциясының құрылысы бойынша екі америкалық компанияның ұсынысы қарастырылып жатыр. Көрші Ресейде бізде атом станциясын салуға кетер емес екен. Компания Росатом является одним из вендоров. Росатом компаниясы вендорлардың бірі. Росатомнан бөлек франциялық ЕДФ, Корея, Қытай компаниялары өтінім берді. Сондай-ақ біз екі америкалық компанияның General Electric және New Skyl ұсыныстарын қосымша қарастырып жатырмыз. Яғни біз шағын модульді реакторлар орнату технологиясын зерттеп жатырмыз. Өздеріңіз естігенде, үкімет бірнеше алып елдің ұсыныстарын қарастыруда. Сәтқалиев ядролық реакторды салу шешімі тек бүкіл халықтың референдумнан соң ғана қабылданады деп отыр. Яғни АЭС салу мәселесін халық шешеді. Ең бастысы референдум әділ өтсін дейік. Ендігі орталық сайлау комиссиясы референдумды ұйымдастыру жұмыстарымен айналысып жатыр. Еске сала кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев қыркүйектегі жолдауында атом электр станциясының құрылысына қатысты жалпы халықтық референдум өткізуді тапсырған болатын. Ал бүгін отандық бұқаралық ақпарат құралдарында мемлекет басшысы Тоқаевтың ресейлік «Известия» газетіне берген сұхбатынан үзінділер жариялануда. Онда президент Қазақстанда атом электр станциясын салу туралы айтқан. Қазақстанның атом энергетикасын дамыту әлеуеті мол, еліміз табиғи уран өндіру көлемі жөнінен әлемде бірінші орында, сондай-ақ ядролық отын компоненттерін өз елімізде өндіреміз және уранды изотопты байыту жөніндегі қызметтерге қол жеткізе аламыз. Үлбі металлургия зауытының базасында Қытайдың атом электр станциялары үшін дайын ядролық отын шығарылады деп атап өтті Тоқаев. Әрине, көпшілік семей ядролық сынақ полигонының қасіретін ұмыта қойған жоқ. Президент мұны түсінуге болады, бірақ сарапшылар атом станциясының қауіпсіздігін айтуда депті. Сондай-ақ ол Қазақстан аумағында АЭС салу мәселесінде Ресей тарапының жәрдем беру ұсынысын жоғары бағалаймыз деген сұхбатында. Өздеріңізге мәлім, Қасым Жомарт Тоқаев 2019 жылы сайлаудан соң Ақордада бұқаралық ақпарат құралдарымен өткен баспасөз мәслихатында атом электр станциясының құрылысы бойынша халықтың пікірі назарға алынатынын айтқанды. Егер болса, міндетті түрде халықпен ақылдасамыз. Тіпті қажет болса, референдум өткіземіз бұл мәселе бойынша. Себебі бұл өте жауапты, өте өзекті мәселе. Сондықтан мен уәдемді орындаймын міндетті түрде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Мәжіліс депутаттары импорттың жоғары деңгейі мен отандық өндірушілерге тиісті деңгейде қолдаудың жоқтығы мәселесін көтерді. Халық қалаулылары өңдеу өнеркәсібін қолдап, ауыл шаруашылығының дамуына баса назар аударуды талап етті. Отандық өнім импортты тауарларға неліктен дес береді? Билік агроөнеркәсіп кешенін қалай дамытпақ? Сюжеттен көрейік. Отандық өндірісті дамытудың артықшылығы кәсіпорындарға өз өнімдерін жеткізу мүмкіндігі. Сарапшылардың келтірген деректері жаға ұстатарлық. 30 жылда өндіру өнеркәсібі 3 есе өсіп, өңдеу саласы кенже қалып отыр.
В целом объем промышленного производства в республике по итогу... Республикадағы өнеркәсіптік өндіріс көлемі 9 айда 34 триллион теңгені құрады. Оның 46%-ға жуығы тау-кен секторына тиесілі. Ал 74,5%-ы мұнай мен табиғи газ өндіруге жатады. Ал өндірісті жолға қою үшін офтай келісім шарттар керек дейді сала өкілдері. Президент те бұл жайында айтқан еді. Офтай келісім шарт дегеніміз жеткізуші мен тапсырыс берушінің тауарды жеткізу бойынша алдын ала келісілген шарттар бойынша сөз байласуы. Ал жер қойнауын пайдаланушылар импорттық өнімді отандық өнімге алмастыруға дайын. Для этого нужна системная работа по доработке. Ол үшін бұл жүйені одан әрі жетілдіру қажет. Демек, шетелдік жүргізушілерге жүгінбес үшін қай жерде нені қандай қуаттылықпен өндіру керек екенін анықтап алуымыз тиіс. Әлемдік сарапшылар тау-металлургиялық кешенге диагностикалау жүргізді. Нәтижесінде аталған сектордың осал тұсы мен инвестиция тартымдылығы мәселесі су бетіне қалқып шықты. Отсутствие стабильности законодательства. Заңнаманың тұрақсыздығы мемлекеттік реттеу әдісінің жиі өзгеруі, салық жүйесіндегі тұрақсыздық және тағы басқалары. Дүниежүзілік банк тау-металлургия кәсіпорны секторына жақсы баға берді. Соңғы 4 жылда заңнамаға жасалып жатқан реформалар дұрыс бағытта келе жатқандығы айтылды. Бұл ретте барлық реформаларды соңына дейін жеткізу керек. Ал компаниялардың салықтары мен төлемдердің бір бөлігі республикалық қазынаға емес, жергілікті деңгейде қалуы керек. Жалпы Дүниежүзілік банк біздің елге 10 бағасын берді. Алайда әлі жасалатын жұмыстар легі көп. Біз мемлекет басшысының сатып алулар бойынша қазақстандық қамту үлесін ұлғайту жөніндегі тапсырмаларына барынша жауапкершілікпен қараймыз, бірақ бізге жаңа тәсілдер керек деп мәлімдеді тау-кен өндіру және тау-кен металлургия кәсіпорындарының республикалық қауымдастығы өкілдері. Необходима переориентация ГМК на новые принципы. Тау-металлургия кешенін отандық өндірушілермен жұмыс істеудің жаңа қағидаттарына қайта бағдарлау қажет. Ең алдымен жаңа принциптер дегеніміз офтай келісім шарттары мен ұзақ мерзімді келісім шарттар құралдары арқылы ұзақ мерзімді серіктестерге көшуді көздейміз. Қазір мемлекеттік реттеу жүйесі көбінесе бір реттік сатып алуларды отандық тауар өндірушілерін қолдауға көбірек бағытталған. Бұл тәсілді тиімді деп айтуға келмейді дейді спикерлер. Ал ірі компаниялардың айналасында шағын бизнес болуы керек. Бұл тау-кен өнеркәсібінің қажеттіліктері үшін тауарларды жеткізудегі іркіліс тәуекелдерін азайтуға мүмкіндік береді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысында жыл аяғына дейін 20-дан астам жаңа балабақша ашылады. Бұл Алтын Орда шағынауданында және басқа да қарқынды салынып жатқан тұрғын үй алаптарында орын тапшылығы мәселесін шешеді. Сонымен қатар мектепке дейінгі ұйымдардың материалдық техникалық базасын нығайту мақсатында арнайы жол картасы әзірленген. Осы нысандарға жиһаз бен ойыншықтарды сатып алуға бюджеттен қанша қаражат бөлінді? Айдос Мәлігұл айтады. 49-шы Думан Бөбек жайында жаңа ойын алаңдары жабдықталды. Мысалы, бұл учаскеде сәбилерге жол ережелері үйретіледі. Бұл үшін белгілермен жаяу жүргізушілерге арналған жолақтар бар. Ал спорт залында спорттық бұйымдар мен батуттар орнатылған. Жалпы айтқанда балаларға керектінің бәрі жабдықталған. Шармашылық бөлімі бар, зияткерлік бөлімі бар, ұлы дала, ұлағаты деген бөлімі бар, жеті аймақтан тұратын бөлім. Бірнеше жылдан бері біздің балалар жұмыстанып, осы кабинет аясында балалардың еңбектері, семинарларда, конференцияларда біздің балабақша көптеген жерлерге шығып, осындай ұлттық құндылықты дәріптей отырып, біздің балалар конкурстардан жүлделі орындарды алып жүр. Жергілікті педагогтердің жобасы білім беру ортасын трансформациялау саласында ЭКЕРС 3 жүйесін енгізу бойынша үздік деп танылды. Бұл бақылау шкалалары бүгінде барлық мектепке дейінгі ұйымдарда білім сапасын кешенді бағалау үшін қолданылады. Думан Бөбекжай бақшасының ұжымы көптеген марапаттар мен жетістіктерге ие. Қызметкерлері бірнеше түрлі конкурстардың жеңімпаздары. Өткен жылдан бастап сапалы білімге көп көңіл бөлінді. Материалдық техникалық базаны қамтамасыз ету үшін ақшалай қаражат бөлінді. Баланың бақытты және жақсы болып өсу үшін жақсы даму ортасы болуы керек. Осы мақсаттарға биыл 40 миллион бөлді. Біз ол қаржыға ойын бөлмелерін жабдықтадық, робототехника кабинетін аштық, логопед, психолог кабинетіне материал сатып алдық. Қазір балалардың дұрыс білім алуына біз әр топта баланың бір тұтас дамуы үшін орталықтар ұйымдастыруымыз керек.
Мемлекеттік балабақшада бір баланы тамақтандыруға күніне 700 теңге бөлінеді. Балалар күніне 5 рет тамақтандырылады. Ас мәзіріне көбірек жемістер мен көкөністер, ет және сүт тағамдары қосылды. Қазір өңірде 45 мың бала контингенті бар 600-ге жуық мектепке дейінгі ұйым жұмыс істейді. Оның ішінде 385-і мемлекеттік мектепке дейінгі ұйымдар мен шағын орталықтар. Мемлекеттік тапсырыс аясында балаларды 200-ден астам жеке балабақша қабылдайды. Оған 18 мың сәби барады. Жыл соңына дейін өңірде 2,5 мың орынға арналған тағы 26 бала бақша ашылады. 222 миллион қай аудандарға жұмсалған айтатын болсам, Алға ауданына 30 миллионға алынды, және Айтекеби ауданына 18 миллионға алынды, Байғайын ауданына 18 миллион 426 мың теңге, Ырғыз ауданына 18 миллион 351 мың теңге, және Қарғалы ауданына 18 миллион, Қобда ауданына 12 миллиондай, Мұғалжар ауданына 30 миллион 470 мың теңге, Темір ауданына 20 миллион 500 мың, және Ойыл ауданына 16 миллион, Хамтау ауданына 30 миллион, Шалқар ауданына 10 миллион. Осы бағдарлама аясында 2027 жылға дейін облыс бойынша 12 мың орындық 100-ден астам жаңа балабақша ашылады. Қазір балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен және 2 жастан бастап оқытумен қамту 93,9% құрайды. Ал 3 жастан 6 жасқа дейінгі көрсеткіш 100% жетті. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймарат Жағыппар, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда қызылша ауруы дендеп барады. Бүгінде вирусты 1547 адам жұқтырған. Мамандардың айтуынша, бұрын бұл сырқатпен ауырмаған және ауруға қарсы екпе салдырмаған адамдардың аса қауіпті инфекцияға шалдығу қаупі жоғары. Сондықтан дәрігерлер індеттен қорғану үшін екпе алуға шақырады. Атырауда қызылша ауруына қатысты жағдай күрделі. Эпидемиологиялық ахуалға көз жүгіртсек, ағымдағы жылдың 2 наурызы мен 7 қараша аралығында алғашқы диагноз бойынша қызылшаға күдікті 1547 жағдай тіркелген. Оның ішінде 941-і зертханалық жолмен дәлелденген, ал 153 адамнан зертханалық тексеру қорытындысы теріс нәтиже берсе, 453 жағдайда зерттеу қорытындысы тексеріліп жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің тапсырмасына сәйкес, қаражатына сәйкес Атырау облысына қосымша иммунизациялау бойынша 39 мың вакцина келеді, яғни бұл ККП дейді вакцинасы, оның ішінде жаңа қызылша, қызамық, паротит ауруларына бірден салынатын вакцина болып есептеледі. Жалпы вакцина, бұл вакцина 1 жаста және 6 жаста салынатын вакцина, ал қосымша иммунизациялауға келетін вакцина көлемі 39 мың. Ол 6 ай мен 12 ай арасындағы балаларға салынады және 6 жастағы балаларға салынатын вакцина болып табылады. Қауіпті инфекцияның таралуы бойынша республикалық көрсеткіште мұнайлы өлке Шымкент қаласынан кейінгі 2-ші орында. Осыған байланысты облыста жедел штаб құрылды. Оның құрамына дәрігерлер, эпидемиологтар және облыс әкімдігінің өкілдері кірді. Штаб отырысында қызылшамен ауырып жатқан амбулаториялық деңгейде ем алып жатқан науқастарға мониторинг жүргізу және мобильді бригада құрылып, қазіргі уақытта барлық медициналық ұйымдарда жұмыстары атқарылуда. Сонымен қатар бізде енді инфекциялық аурулардың өршуін жағдайларына болдырмау мақсатында бізде қазіргі уақытта барлық медициналық ұйымдарда резерв койка, төсек жабдықтары ұсынылуда. Мамандар екпе алу індетті жоюдың тетігі екенін қанша айтып дабыл қақса да, одан бас тартушылардың саны аз емес. Айта кетейік, қазіргі таңда өңірде 931 адам аурудан айығып, 100-ден астам адам ем қабылдауда. Жұқпалы аурудың ең жоғары деңгейі осыдан 4 жыл бұрын тіркелген 774 жағдай. Ал соңғы 2 жылда облыста бірде бір адам қызылшамен ауырмаған. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Ақжайықтың ақын жазушылары Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығында кездесті. Бүгінгі жиналыстың басты мақсаты президент Қасым Жомарт Тоқаевтың алға қойған келелі міндеттерінің бірі оқу мәдениетін жандандырып қалпына келтіру. Алда өтетін шаралар мен жобалар да аз емес. Оның кейбірі Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облысы филиалымен бірлесіп жүзеге аспақ, дейді Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығының директоры. 11 бірдей үлкен шарамен аяқтаймыз биылғы жылды. Қадыр орталығы осы қазан айында Қадыр Мырзалиге арналған деректі фильм түсіріп бастады. 90 айында оның да тұсауы кесіледі бұйырса. Бүгін отырыста жазушылар одағымен бірлескен жобаларымыз жылдың аяғына дейін де келесі жылға жоспарларымыз сөз болатын болады.
алға қойған мұрат мақсаттарды, жоба жоспарларды қаламдастарыма таныстыру және олардың ортаға салатын ой пікірлерін ұсыныстарын тыңдау. Қадырменді тек көрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК-42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан, сондай-ақ WhatsApp желісіндегі каналдан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.